Мектеп автобусы жолға дайын. Мен мектеп автобусы Гордонмын. Менің басты міндетім балалар да мансау жеткізу. Гордон! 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 Батырманы бассаңдар, мен дереу көмекке келемін. Бұдан былай, күн шуақ бала бақшасындағы балалардың сенімді серігімін. Қайсар автобус. Асығамыз мектепке күнде, кешігуге болмайды мүлде. Гордон автобус біздің көлік, достыққа берік жылда серік. Көмектесер бәріне, өрдеде сөндіре, үлкен кіші кәріге, қолынан бәрі келет. Жүзі тез жетет, ұшқыш боп та кетет, қолынан бәрі келет. Баба, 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 Гордон, Гордон біздің батыр. Әлемді шарлап келе жатыр, қиындықта қолдаушы. Гордон дос қой қорғаушы, нағыз дос қой қолдаушы. Гордон, Гордон! Кәусәрдің қол сөмкесі. Гордон мен оның кішкентай достарын бүгін қандай қызық күтіп тұрған бірге тамашалайық. Қайырлы таң, балалар! Қайырлы таң, Гордон! Қане мініңдер, бип-бип! Я! Мен терезенің алдына отырамын. Достар, тез етіңдер. Мені күтіңдер. Қауіпсіздік белдігін тақтыңдар ма? Я! Кеттік! Гордон сендерді қалаған жерлеріне жеткізуге дайын. Бип-бип! Жаңа түрі, өзі жылтырап тұр. Мен оған жылтырақтар жабыстырсам, одан сайын керемет болады. Бос бол, көресің, ең күштісі біздің дино төс белгіміз болады. Төс белгімізге көптеген жылтырақтар жабыстырып қоямыз. Мынау не өзі? Көзге шағылысып жатыр. Бұл не өзі? Сендердің жасағандарын түкте жылтырамайды. Тек менікі ғана қатты жылтырап тұр. Мәссаған, расында Кәусәр сенің қолдың жасаған жылтырақтарын қатты жылтырайды екен, бип-бип. Керемет, Кәусәр, сен еңбек сабағында қандай бұйым жасамақшысың? Кені, ол құпия. Қайырлы таң, Сәния ханым. Қайырлы таң, Гордон. Гордон, сендерді аман-есен жеткізді, бип-бип. Алақай, келдік. Алақай! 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 Қайырлы таң, Сәне апай! Қайырлы таң, балақайлар! Жақсы күндерің сәтті болсын, мен барып әнектерінді орындықтарынды жарқыратып жуып алайын. Бип-бип! Саған көп рахмет, Гордон! Жақсы көріскенше, балақайлар! Көріскенше, Гордон! Сәне апай, біздің желім таусылып қалды! Қазір күте тұрыңдар, мен тағы біреуін алып келейін. Мәссаған, Кәусәр, сенің жасаған сөмкен өте керемет шықты. Әрине, енді мен оған қатты жалтырайтын нәрселер жапсырған жоқпын ба? Маған да үйретші, мен де көлігіме осылай жылтырақтарды жабыстырып қойғым келет. Бізге де үйретші! Бізге де! Негізі менің жылтырақтарым сеніне қарағанда қатты жылтырайды. Жақсы, қаласаң үйретейін. Қарашы, Кәусәр, жасадым. Өте әдемі ме? Сен жылтырақтарыңды ретімен қоймапсың. Негізі бұлай тұруы керек. Қара, Кәусәр, менің ойыншығыма жабыстырғандарым қалай болыпты? Ал менің ойыншығымдағылар ше? Бәрін ретсіз жабыстырыпсыңдар. Ой, дам-да-да-дам, біздің дино төс белгімізге қара. Ха, өте нашар, бұлай жасағандарым дұрыс емес. Өздерің сонда екемсіз екенсіңдер, дұрыс ретімен жабыстыра алмайсыңдар. Сендерге үйреткім келмейді. Ең әдемісі өзімнің жасағаным екен. Қап сөмке! Сөмкемді қайтарып алуға көмектесіңдерші. Шақсы, көмектеспесеңдер көмектеспей-ақ қойыңдар.
сөмкемді өзім қайтарып аламын. Сәне апай, Кәусардың сөмкесін сауысқан алып кетті. А, ойындамаңдар, Кәусардың сөмкесін қайтарып аламыз. Ұрлықшы сауысқан, мен Кәусар ханшайыммын. Дереу менің сөмкемді өзіме қайтар. Қане! Ханшайым Кәусарды жеңімде бойлама. Ой, құтқарыңдар! Кәусар ханшайым кешкен мүшін кешір. Мәссаған, өзіңіз хас батыр екенсіз. Кәусар, қорқпа. Мен сені қалайда құтқарамын. Құтқарамын. Кәусар, таныш енді. Доспол, Гордонды көмекке шақыр. Жәрәйт, қазір. Гордонды шақырамын. Аға! Мен осындамын. Гордон, Сәне апай мен Кәусарға қауіп төнді. Жоғардан құлап кетейін деп тұр. Уайымдамаңдар, Гордон көмекке келе. Дереу іске кірсек, түрлендіру құрылғысы іске қосылды. Гордонның барлық жабдықтары дайын. Сәне хан мен Кәусарға қауіп төнді. Оларды құтқару үшін бізге өрт сөндіру көлігі керек. Гордон, бип-бип-бип! Енді мен Гордон өрт сөндіру көлігімен! Бип-бип! Гордон өрт сөндіру көлігі қызметкеріне әзір. Бип-бип! Қолым талып барады. Сәне апай, біз қазір құлап кетеміз. Құтқару төсеніші іске қосыл. Мынаның үстінде секірмегенімізге біраз болыпты. Сәне апай, Кәусар! Сауысқан сенің сөмкеңді алып кеткен айтып, Сәне апайды көмекке шақырып едік. Сендер Сәне ханымды шақыруға кетіп едіңдер? Гордон, Сауысқан Кәусардың сөмкесін іліп кетті. Өтінем, оны қайтарып алып берші. Алаң болма, Кәусар. Солда сөз болып па? Бип-бип! Сауысқан, қане, Кәусардың сөмкесін қайтар. Сауысқан әр жерге жасырынып жүр. Оның ясын тауып алуымыз керек. Анықтағыш құралды іске қосайық. Сауысқан жылтырақ заттарға үйер. Ол жылтырақ заттарын отат. Маған бұрай келді. Сауысқанды жылтыраған заттармен алдап, оның ясын анықтап алуымыз керек. Жылтыраған заттармен? Таптым. Онда оған Кәусардың сөмкесі сияқты жылтырақтармен безендірілген заттарды көрсету керек. Дәл солай. Біз Сауысқанның көңілін сондай жылтырақтарға аудартуымыз керек. Балалар, бірден естеуіміз керек. Мыналар, маған қол үшін бер алам екен. Қане, көмектесейік. Мен мына жылтырақ ойыншығымды Кәусар үшін қидым. Ал мен жылтырақ компьютер салатын ойыншығымды берейін. Дино төсбелгінде берейін. Міне, мыналар, талыңдар. Достар. Маған көмектесем деген ниеттеріне рахмет. Жалт-жұлт еткен заттар, жалтыраған ойыншықтар. Сауысқан шықты. Оның ясының қайда екенін де көріп алдық.
Енді іске көшейік. Е, әне ол. Сауысқан сенің күшің маған жете қоймас. Қаусар, мінекей сенің сөмкен. Гордон, Саня апай, балалар менің сөмкемді қайтарып алып бергендері үшін көп-көп рахмет. Эй, өздеріңмен қоса заттарыңа да мен жауап екенді білесіңдер ғой. Мен сендердің жасаған заттарыңды нашар деп едім. Оным дұрыс болмады. Өтінем, сол сөздерімді көңілдеріңе алмаңдаршы. Балалар, сендер Каусардың сөзіне ренжідіңдер ме? Жоқ, ештеңе емес. Каусар, сен бізге бұйымдар жасап үйретші. Жақсы, бар ықыласым мен үйретейін. Керемет. Достар бір-біріне шын ниетпен мейірлене қарау керек. Хе-хей! Сонымен, балалар, ортаңда өзіңді бәрінен жоғары қойып, менменді көрсетіп өзгені ренжітуге болмайды. Сәния ханым, өзгелерге деген достық ықыласыңды бұзбай, жақсы қарым-қатынас қалай жасауға болады? Ұлық болсаң, кішік бол деген, айналаңа кішіп елдік таныту керек. Сонда араларындағы достықтарын нығая түседі. Бүгінге осы балақайлар, келесі кездескенше. Көріскенше. Көріскенше. Абзалдың жарақаты. Гордон мен оның кішкентай достарын бүгін қандай қызық күтіп тұрған бірге тамашалайық. Бүгінгі күннің ыстығынай. Да-да-да-да! Эй, наған қараңдар, су шашып ойнаса, қайтет? Дос бол, сенің су шашатын ойыншығын керемет екен. Менде ондай ойыншық бар. Менде де бар мұндай ойыншық. Менде де бар. Дос бол, Санжар, Таймас, бәріміз бірге ойнайық. Дүш-дүш-дүш-дүш-дүш! Мә, саған, дүш-дүш-дүш-дүш-дүш-дүш! Мен ойнағым келет. Эй, менде де су шашатын ойыншық бар. Балалар, көлікке тыныш отырыңдар. Жүріп келе жатқанда орнынан қозғалуға болма. Жарай, Гордон, айыпқа бұйырма! Қайырлы таң, Сәния ханым. Қайырлы таң, Гордон. Балаларда манесен жеткіздім. Бип-бип. Алақай, келдік. Алақай! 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 Қайырлы таң, Сәния апай. Қайырлы таң, балақайлар. Жақсы күндерің сәтті болсын. Мен барып әйнектерімді, орындықтарымды жарқыратып жуып алайын. Бип-бип. Саған көп-көп рахмет, Гордон. Жақсы сау болыңдар, балақайлар. Көріскенше, Гордон! Санжар, екі топқа бөлініп су шашып ойнайық. Сен кәрімен бол, біз Таймас екеміз бір жақпыз. Жақсы, көресің, біздің Дино топ сендерді жеңе. Қане, шабылды бастаймыз. Санжар! Дос бол! Дос бол, Санжар, мен де сендердің топқа қосылғым келеді. Абзал! Абзал, ешерің ауырған жоқ па? Жоқ, дос бол, мен де су атысып ойнайынша. Ол қалай болар екен? Абзал, біз екі-екіден бөлініп ойнап жатырмыз. Сен артықсың. Абзал, сен мен келе шол ойнайық. Дино тобының шауылдайтын кезегі келді. Я! Дино ханшайым, шайдан алыңыз. Әсия ханшайым, шайыңыз балдай екен. Дино, Әсия, мен де ойындарыңа қосыңдарш. Сендермен ойнасам болама. Сәрем, түшірдің қой, Абзал. Бұл ханшайымдардың ойыны. Егер сен қыз болғаныңда, бірақ сен ханшайым емессің. Ендеше ханзада болайын. Алайда бүгінге бірде бір ханзада бұл шайға шақырылмады. Дина ханшайым, Әсия ханшайым,
мынаған көз салыңдар. Маған тастан жасалған мына шекеді әкем тақты. Әлде қандай қып тұрғаны жай қақпақ қой. Хей! Балалар, жүрек жалғап алайық. Алақай, түске басар! Керемет, керемет. Санжар, тамақтанып алған соң ойнымызды жалғастырайық. Жақсы, келістік. Мен де сендермен ойнағым келет. Керемет. Абзал, сен жарақаттанып қалғансың ба? Абзал жарақатың қатты ауыр ма? Не дейсің? Жоқ. Абзал, қане мен көрейінші. Бәрінің көңілі менде. Қолымай, қолымды жарақаттап алдым. Абзал, қане қолымды көрейін. Қолымнан ұстамаңдар, қатты ауырып барат. Сәне апай, оның жарақаты ауыр сияқты. Амал жоқ, Гордонды шақырамыз. Ла-ла-ла-ла-ла. Дабыл қағылды. Бип-бип. Мен осындамын. Гордон, Абзал қолын жарақаттап алды. Сенің көмегің керек. Сіндім. Гордон көмекке келеді. Уайымдамаңыз. Бип-бип. Абзал қолын жарақаттап алыпты. Оның жарақатын залалсыздандырған дұрыс. Ендеше бізге жедел жәрдем көлігі керек. Гордон, бип-бип-бип. Енді мен Гордон жедел жәрдеммін. Гордон дәрігер көмекке келді. Гордон дәрігер! Достар, еш саспаңдар. Мен осындамын. Гордон, келдің бе? Я, Сәния ханым. Сәлем, Абзал. Медициналы құрылғыны іске қосайық. Мені тексерудің қажеті жоқ. Неге? Бип-бип. Абзал тексерілден қорқатын сияқты. Абзалдың масасы кетті. Мынау Абзалдың су шашатын ойыншығы ма? Гордон маған бұрай келді. Абзал, біздің топтың бір мүшесі болғың келе ме? Абзал, сен тексеріліп болған соң бізбен ойнайтын боласың. Келістік пе? Рас па, сендерге қосылып ойнағым келеді. Бәрекелді, құрылғыны іске қосайық. Бұл ешқандайды жарақат емес. Бұл кетчуп. Төгілген. Төгілген кетчуп. Абзалдың қолындағы кетчуп сияқты екен. Абзал бізді алдаған болды ғой. Не үшін өтірік айтуы мүмкін? Таптым. Абзал, Гордон саған ем-домын жасап берсін. Сосын бәріміз бірге ойнаймыз. Абзал, сенің қанжайымдармен бірге шай ішкін келмей ме? Бұл жолы ханзадалар да келе алады. Керемет, менің сендермен ойнағым келеді. Балалар,
Абзалдың жарасына су тимеу керек. Сондықтан ол сендермен су шашып ойын ай алмайды. А-а-а. Оның сіне оған демалу керек. Сондықтан ханшайындармен шай ішуге де бара алмайды. А, бармайды? Абзал, сен сәл жақсарған соң, балалардың ойына қосылсын. Бірақ менің ойнағым келіп тұр. Абзал, сен жарақаттан қалдың емес пе? Мен мүлде жарақаттанған жоқпын. Не? Не? Кешіріңдер, мен жарақат алған жоқпын. Қолыма жай ғана кетчуп жағылып қалды. Қызыл кетчупты көріп, жара деп ойлап қалғансыңдар ғой, бип-бип. Мынау расында кетчуп екен. Оған ештеңе болмағаны қандай жақсы. Кешіріңдерші. Жай сендердің маған көңіл бөлгендеріңді қалап едім. Бәрің менмен ойнаса ғой дегенем. Абзал, бәрінің көңілін өзіңе аударту үшін бұлай алдағаның жарамады. Біраз дүрлік тұрдың ғой. Мен қатемді түсіндім. Ал, Абзал ханзада, сені ханшайымдермен шай ішуге шақырсақ бола ма? Жоқ, Адина. Абзал бізбен су шашып ойнайды. Абзал шай ішуге барады. Ол бізбен ойнайды. Жоқ, бізбен жүреді. Жоқ, бізге. Достар, барлығын менде ойнаймын. Хе-хей! Сонымен балақайлар, егер жалғызсырап, жабырқап жүрсеңдер, оны ашық айтқандарың жөн. Отбасыларыңды, достарыңды алдап, әуреге салудың қажеті жоқ. Әрқашан шындықты айтыңдар. Ішкі көңілгейіңді қалауыңды бөлісуден қорықпаңдар. Естеріңде болсын, жақындарың да, достарың да сен әрқашан қолдай. Бүгінге осы. Балақайлар сау болыңдар. Көріскенше! Туған күнге тосын сый. Гордон мен оның кішкентай достарын бүгін қандай қызық күтіп тұрған бірге тамашалайық. Қайырлы таң, балалар! Қайырлы таң, Гордон! Қане мініңдер, бип-бип! Я! Мен терезенің алдына отырамын. Достар, тездетіңдер. Мен оқыдыңдер. Қауіпсіздік белдігін тақтыңдар ма? Я! Кеттік! Гордон сендерді қалаған жерлеріне жеткізуге дайын. Бип-бип! Дина екемі жібек баулар мен шарлар әкелдік. Мен де. Мен туған күн иесіне тәй жасадым. Бүгін сендерде мереке сияқты ғой. Қандай мереке әлде біреудің туған күні ме? Гордон, бүгін Сәне апайдың туған күні. Біз тосын сый жасап, сауық кешін ұйымдастырамыз. Керемет, алайда тағы бір дене керек сияқты. Не болуы мүмкін? Туған күн иесінің тәжі жібек бау. Дино төс белгілеріме? Шарлар мен жібек баулар. Тәттілер, мен таптым. Торт керек. Иә, аспаз Айман әпкеден мерекелік торт пісіріп беруін сұрайық. Табылған ақыл, Гордон! Қайырлы таң, Сәне ханым. Қайырлы таң, Гордон. Балаларда ма не сен жеткіздім. Бип-бип. Алақай, келдік. Алақай, келдік. Алақай. Алақай. Келдік. Қайырлы таң, Сәне апай. Қайырлы таң, балалар. Жарайды, күндерің жақсы өтсін. Мен барып әйнектеріңді, орындықтарыңды жарқыратып жуып алайын. Кеттім, бип-бип. Саған көп-көп рахмет, Гордон. Сау болыңдар, достар. Көріскенше, Гордон. Ей, тыңдаңдаршы. А? Сәне апайды сөзге айналдыра тұрудың амалын табайық. Маған бір ой келді. Сәне апай, Сәне апай, мен кеше оқыған кітапта қайталап шығуым керек. Соны тауып бересіз бе? Әрине. Балалар, бізге көмектесесіңдер ме? Сәне апай, біз балалар алаңда ойнайық деп едік. Иә, иә! Тек абай болыңдар. Жарайды!
Ал, кеттік бе? Ал, бастайық. Иә. Айтпақшы, мен торты өте жақсы пісірем. И... Хоп! Торт пісіру үшін ұн керек. Сосын жұмыртқа қосамыз. Санжардың мүлде еп жоқ. Орташа отта жарты сағат пісіреміз. Сосын тор дайын болады. Керемет! Ой, мына жер шашылып кетіпті. Мен тәтті пісіріп қана қоймай, асқанына жинағанды ұнатам. Тазалау құралдарына келейін. Рахмет, Айман әпке. Көп замай келем. Асияның даусын естіген сияқтымын. Иә. Сәне апай осында келе жатыр. Сәне апай, қарным ашты. Асқаныға барып әлдені балайық. Санжар, пештің қызуын көтерейік. Ыстығын, сонда торт тез пісет. Жоқ, дұрыс бұрамадың, дос бол. Қызуын мына жерден көтеру керек. А, онда екі қосқышты да бар күшіне қояйық. Я, сонда жылдам пісет. Ал енді майшам керек. Қоймадан іздеп көрсек қайтет. Жүр. Туған күніңіз құтты болсын, Сәне апай! Балалар, мен қатты қуанып тұрмын. Бірдеңе күйіп жатыр ма? Асқана өртеніп жатыр. Құдайым ай, өртті сөндіру керек. Түтіннен ештеңе көрінер емес. Балалар, бұл жерден тез кету керек. Гордонды шақырайық. Мен келдім. Гордон, асханадан өрт шықты. Шұғыл көмегің керек. Қоңырау қабылданды. Гордон автобус көмек беруге дайын. Бірден іске кірсек, түрлену құрылғысы іске қосылды. Гордон автобус түрленуге дайын. Асхана өртке оранды. Түтіннен түк көрінбей. Құтқару үшін бізге өрт сөндіру көлігі керек. Гордон, бип-бип-бип! Мен енді Гордон өрт сөндіру көлігі мен. Май шам тауып алдым. Жарайсың, дос бол, жүр көрек, тортымыз дайын болды мекен. Иә. Мына жер көкті түн ғой. Өрт. Өрт шықты. Өрт шықты. Өрт. Өрт шықты. Өрт шықты. Дос бол, енді далаға шыға алмаймыз ба? Көмек кесіңдер, Гордон, Сәне апай! Өрт шыққанда электр қуатын сөндіру керек. Дос бол, мен Санжар қайда. Сәне апай, олар ана жақты, асқана жақты. Не? Гордон өрт сөндіру көлігі осында, бип-бип. Мұна өрт сөндіруші Гордон ғой. Гордон, асқана өртеніп жатыр. Дос бол, мен Санжар әлі сол жерде. Менің анымды құтқаршы. Қорықпа, Дина. Ол жағын маған қалдыр. Сендер әрі қарай барыңдар. Қане? Балалар, өрттің маңынан әрі тұрыңдар. Құрылғыны іске қосам. Өрттің екі жерден шыққаны анықталды.
біреу асханадан, ал екіншісі қоймадан шыққан. Доспол мен Санжар әлі сол жерде болуы мүмкін. Гордон өрт сөндіруші көмекке бара жатыр. Я, бұл Доспол мен Санжар екен. Доспол, Санжар, қорқпаңдар, сендерді құтқарамыз, бип-бип. Алақай, алақай, Гордон, көмек кез, Гордон, құтқаршы бізді. О, мұнау түрлі заттар салған қорап. Маған бұрой келді. Ана қораптың үстіне шығыңдар. Сендерді терезеден шығарып алам, бип-бип. Тым бейік екен. Доспол, мен сияқты секірсең болды. Санжар, қорқам, секір алмасам ше. А, Доспол, қолыңнан келет, қорқпа. Жарайт. Доспол! Санжар! Рахмет, Санжар! Гордон! Алақай, біз аман қалдық! Өрт сөндіру тапсырмасы орындалды. Гордон, жарайсың! Достар, сендерді құтқару менің міндетім. Бип-бип! Торты ендігі пісіп те қалған шығар. А, асханаға не істегенсіңдер? Демек, торт менің кесірінен күйіп кеткен екен ғой. Айман әпкенің... Еш кінәсі жоқ, пешті бар қызуына қойған Санжар екеуміз. Сол себепті өрт шықты. Не деген тентектік? Балаларға электр пешін қосуға болмай, тыйым салынған. Кешіріңіз, Сәне апай, мерекенің сәнін кетірдік. Әйтсе де, дайындаған тосын сыйларың маған ұнады. Рахмет, балалар, рахмет. Сәне ханым, тоңазытқышта тіске басар мен жемістер бар, қазір әкелейін. Бұл бір ерекше туған күн болды, ешқашан ұмытпаспын. Алақай! Хе-хей! Сонымен балалар, тұрмыстық техникаларды дұрыс қолданбаса, өрт шығуы мүмкін. Сәне ханым, тұрмыстық техниканы қолдану ережесі қандай? Оларды қолданардың алдында, ата-аналарыңнан нұсқаулықты оқып, сақтық ережелерін айтып беруін сұраңдар. Қолданып болған соң дереу тоқтан ажыратыңдар. Балалар, тұрмыстық техникаларға қатысты ережелерге мұқият болыңдар, бип-бип. Бүгінге осы, көріскенше. Сау болыңдар! Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасында аударылып дыбысталды. 2022 жыл. Асыққанда сабаққа жеткен қандай. Қоңырау соғылмайды, автобус бармай.